Ал дәрігерлері жаппай коронавирус шықтырып, үлкен дау туған Алматыдағы нөмірі 12-ші орталық клиникалық ауруханы қызметкерлерінің барлығына бірдей президенттің тағайындаған 2 миллион теңгесі төленбеуі мүмкін. Өйткені елімізде дәрігерлер арасында COVID-19-ды сырттан жұқтырғандар көп. Денсаулық сақтау вице-министрі Людмила Бюрабекова 820 медициналық қызметкердің 66% ауруды науқастарға күтім жасап, оларды емдеу барысында жұқтырмағандарын жазды. Қауіпті вирусты науқастарды емдеу кезінде емес, басқа жағдайда жұқтырған дәрігерлердің көбі Алматыдағы орталық клиникалық ауруханада істейтін қызметкерлер. Қазір осы емдеу мекемесінде індетке шалдыққан сала мамандарының жағдаймен денсаулық сақтау министрлігімен қоса бас прокуратура танысып жатыр. Оларға енді қызмет барысында жұқтырмады деп 2 миллион теңгенің үстемақысы төленбеуі мүмкін. Ауру науқас адамдардың қасында жүріп, соларды емдеп, сол қызметте жүріп, өздеріне жұқтырып алған адамдарға дәрігерлерге алады. Ал сыртта, ауруханада, немесе басқа бір жерлерде өздері жұқтырып алған дәрігерлер бұл тізімге кірмейді. Олар 2 миллион теңге алмайды. Біз білеміз ғой, қай дәрігер, қай медбике, қай жерде жұмыс істейтін. Егер жаңағы мен айтып өткен инфекциялық және провизорлық стационарда жұқтырса, ол кісілер автоматты түрде жаңағы тізімге ілігеді. Ал денсаулық вице-министр әлеуметтік желіде өзінің жеке парақшасында медицина қызметкерлерінің барлығын скринингтік тестілеуден өткіземіз деді. Екі аптада сала қызметкерлерінің 70% тексеріліпті. Бүгінде Ақтөбе облысынан өзге республиканың барлық аймағында медицина қызметкерлері COVID-19 вирусын жұқтырған. Айжан Иманғалиева, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұр-Сұлтан.